2024 жылдың 1-ші 90-ында Қазақстандағы орташа жалақы 382 000 теңгеден асатыны белгілі болды. Көрсеткіш 3 айда 2,9%-ға төмендеген, ал осы 90-дағы жұмыскерлердің үлесі 3,8 миллион екен. Сондай-ақ статистика бюросының алғашқы 90-дағы ақпараттарының қатарында жалақысы ең төмен және жоғары аймақтардың сонымен қатар мамандық иелерінің тізімі жарияланды. Бірінші орында кім екенін жанында отырған әріптесім Назерке Тазабаева баяндасын. Директорге сүйенсек, бұл жылы Қазақстан бойынша ең жоғары айлық көрсеткіш Батыс Қазақстан облысында көрінеді. Ал сонымен айдан айға асырайтын айлық өссе қуанарымыз анық. Сонымен Батыс бірінші орында болса, Жамбыл облысы бойынша ең орташа айлық көрсеткіші қанша теңгені құрайды? Бірге білейік. Орташа жалақы? Аха, орташа жалақы. 300-400 шыр. Аха, иә. Ал Жамбыл облысы бойынша? Нешеде білесіз? Білмейсіз ба? Білмейсіз. 85 мың алам. 85 мың деп ойлайсыз ба? Орташа айлық көрсеткіш. Қазіргі таңда жоғары айлық көлемі әр мекемеде әртүрлі. Біз жалпы қарапайым тұрғындарға қарайтын болсақ, негізі ол кісілердің ең орташа айлықтары 80-100 деп ойлаймын мен өз басым. Бұл Бұхараның жалпылама ойы. Шын мәніне келгенде аймақтағы ахуал ондай төмен емес. Тіпті жамбылдық жұмыскерлердің орташа айлық жалақысы 300 мыңға таяп қалған дейді мамандар. Жамбыл облысында бір қызметкердің орташа айлық жалақысы 2024 жылдың 1-ші 90-ында 282 100 теңгені құрады. Бұл көрсеткіш 2023 жылдың 1-ші 90-мен салыстырғанда 10,8%-ға өсіп отыр. Ал нақты көріністе 1,8%-ға өскен. Айтқандай, орташа жалақыға тек қызметкерлердің қаржысы есептелінеді. Кәсіпкерлер бұл тарапта жоқ. Оның үстіне әр салада әртүрлі айлық. Еліміз бойынша оның да рейтингі белгілі болды. Кестеге зер салсақ. 2024 жылдың 1-ші 90-ында ең жоғары жалақы, бірінші орында қаржы және сақтандыру саласы 780,876 теңге. Екінші орында ақпарат пен байланыс 654,902 теңге. Үшінші орында өнеркәсіп 546,968 теңге. Ең төменгі орташа жалақы ауыл, орман және балық шаруашылығында тіркелген 212,300 теңге. Ал Жамбыл облысында ең жоғары жалақыны көлік және жинақтау саласы алатын көрінеді. 438,369 теңге. Ең төмені еліміздің көрсеткішіндегідей орман және балық шаруашылығы 126,379 теңгені құрайды. Назерке Тазабаева, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.